Сәлем достар, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Ойбай, мына желді жаңбыр құйып жатыр. Жел болып жатыр. Құйып жатқан жоқ жаңбыр. Мына жел болып жатыр, жаңбырмен аралас. Смолға бара жатырмын. Порошок сабын анамына бітіп қалды, соны алайын деп. Ойбай. Зонтиктің астында тығып бара жатырмын. Ұшырып жатыр прям зонтигіммен бірге. Ұшып кетпесем болды. Өзім арық жеп жеңіледім, қорқып жатырмын. Ұшып кетіп қалмасам деп. Смолға кетіп қалдым. Камерам шаң қапта үстіме сүрте сағасын ғой. Қазір мен сіздерге көрсетем қандай порошок алатынымды. Ең арзан. Тайттың мынандай аква пудра детский. В общем, чувствительный кожаға. Осындай алам. Мен алатын кондиционер бар ма екен? Ол да детский. Бұрыннандай ушасты няня алатыны 800 граммдығы 800 теңге, 700 бір нәрсе теңге болып тұратын. Қазір мұны скидкамен 1489 теңге. Так, мынау. Мына біздің үй жақта магазинде 1300 теңгеден тұр кондиционер. Мына жерде 1399 теңге. Жарайды, біреуін көрейік. Мынау қандай кондиционер? Детский жақсы бәрібір. Гипоаллергенный болады. Қорқасын балдардікі болғаннан кейін. Кондиционерді алам, иісі ғана үшін емес. Жұмсақ қылады. Содан кейін мыло алым керек. Жидкое мыло. Так, Фейри үй жақта магазиннен аласың ғой. Вообще көпірмейді. Мүлдем көпірмейді. Смолдкі жақсы. Фейри алып қойғам негізі, соны бітіріп тастау керек, кажется. Сосын аламыз. Так. Мыло жақта. Мыло. Сабын да? Су сабын. О, бағасы қандай түс қаптын алардың. Мынаны мен бір нәрсе 1015 теңгеге алатын. Екеу ала салайын. Түс қапты. Так, бананнан біреу алайық. Алоядан біреу алайық. 575 теңгеге түс қапты. Так. Мне кажется, ты знаешь, что ты давно аптеке смотреть. Чего? На прокладкалар өте тонкий көткен ғой қазірші. Мұнанда түс қапты бағасы. Мен андай алам негізі постоянно. Қазір керегі жоқ. 522 теңгеге түсті. 700. Негізі осылар 300 сондайдан алшық бір. Ола дегендер. Жақсына. Мақта. Ойбай. Еще ұзын да. Ана басынан ана басына жетеді. Так. Дизи алайын. Барып. Дизи қайда еді? Жақта арақтар. Мына бетте өдім. Соқтар. Бала шағама сок алу керек еді. $314 теңге. Үй жақта 370 теңге магазинде. Мен ұнататын белизна жоқ на жерде. Белизна гель чистин дейді, отбеливатель дейді. 3 в 1 бар еді, жоқ, таба алмай қойдым сол бәлені.
мынау емес па? Подожди. Жоқ, бұл емес, осыған ұқсайтын. Формула объявления удаления 5 лет. Для сантехники. Так. Она вон да комет бар екен, көріп тұрсыздар ма? Тоже белизна чистит. Хорошо дейді. Білмей тұрым бар ғой. Быстро отпиливается, сохраняет цвет и ткань есть. Прям бетінде жоқ қой? 646 теңге ма? 250 грамм. Қанша грамм, да? Так. Для стирки дейді, да, удаляется. Ладно, в общем. Белая тканьға керек маған осы. Разноцветныйға да бола береді дейді, но ваниш. Белизна гель, мынандай сары алып көргем, онша емес. Так. Мынаның порошок сияқты коробкадегісі бар екен, 1900 теңге дейді. Жақсы, не қылады, бағасы жақсы әйтеуір. Мынаның өзі 646 теңге дейді, кішкентай ғана. Мен балдардың ақ футболка, полотенце сондайларды постоянно жібітіп жуамын да, сонда пятна қалмайды мүлдем. Мынандай мен жумаппын, бірақ. Так, мынандай киім жуатын белизна да болады ғой, жібітіп қоятын. Сонда мен жуам, кетіреді. Кірсам мен езіп тастаймын да. Соны білмей тұр мен да. Мынандай алсам ба, или... Ай, блин. Білмегеннен кейін не қыласың да? Стоит па, о, стоит, не стоит. Мынаны да алуым керек. Канализация нелерге ғой бұл. Так. Белизнам бар үйде, бірақ. Бірақ деген әңгіме да. Мен бала шағам деймін да. Бір сағат болды ма кеткеніме жылап айқайлап уже звондап жатыр видеомен. Кішкене площадкаға келіп отырып, сынаның астында демалып алайыншы дедім. Қолым талып кетті. Төбемде мынандай домикші. Сондай. Короче, қызық болды. Короче, телефон қайтадан құрып кетті. Телефон ауыстырмасам болмайды маған. Түсіріп атқан кезімде. В общем, мынандай жидкое мыло бар да. Мынандай 1 литрлік. Осының басында мен 801 бәле теңгеге алатын едім. Басында кейін барып бұл деген 1000 теңгеге көтерілді. 1000 теңгеден асты 2000-ға жуық болды да. Сөйтіп жаңа шеше салайыншы, киіп алғанмын, қолыма не қыламай кеттім. Зонтикті ұстай алмай кеттім. Сосын кидім да, зонтикті пакетке салдым да, жүгірдім ғой. Короче, зілдеп кетті қолымда. Bir қолға ұстау невозможно болып кетті да. Сонымен жаңа осындай сабынды алып жүретін, постоянно 1000 бір нәрсе теңгеге. В общем, 2000-ға жуықта. Бүгін барсам 575 теңге акция тұр екен. Сонымен осындай бір түрін алдым. Сосын андай банан түрі бар дағы. Сары ашпай қойшы пакетке. Пакетте тұр. Мынандай банан түрінен тағы біреуін алдым. Екеу алдым да, акция болатқан кейін екеу ала салай дедім. Сөйтіп кассаға барсам, кассада қыз айтады да, біреу 1000 теңге, біреу 575 теңге дейді да шы. Қалай деймін да, екеу бірдей. Просто анау алой, мынау не, банан.
десем білмеймін, солай дейді да. Сонымен жарайды онда дедім да, бопты алып кете берейін деген. Сөйтсем жоқ, онда сіз ана 575 теңгелігін ауыстырып алсаңыз қазір возврат қыла саламыз деді. Өзі маған, мен айттым да, бәрібір маған дедім да, бопты енді ақыр қазір возврат қылып мына жерде тұрмай ақ қояйын дедім да ше. Сонымен жаңағы жоқ алып басқасын алып келсеңіз ана 575 теңгелігін мына нете салайық деп өзі қоймаған екен. Барып жарайды дедім да, барып тағы біреуін алып келейін барып. Мынандай бананның ше. Міне үшіншісі үшеу. В общем, су сабынға қарып болдым. Су сабын дейді ғой бізде енді жидкое мыло. Сөйтіп барып жүгіріп алып келсем, жүгіріп алып келдім, сөйтсем, не? Возврат істейін деп жатыр, возврат істейін деп жатқан әйел айтады. 575 теңге ғой мынауда дейді да ше. Мен күліп жатыр. Анау көз білмеймін қалай көрген, басқа затты көріп, осыны сондай деп ойлап қалды. Өйткені мен бүйтіп қарағанымда тұрды ғой, сені бәрі бір орында тұрды ғой. Сонымен сөйтіп жарайды онда мынау біреусін возвратқа салайық дейді. Сосын қойшы ала салайын дедім. Бізге көпке жетеді, үшеуінде бере сал дедім, болды. Ақыры не болған екен. Бізге көпке жетеді, мына біреусінің өзі бір 2 айға жетеді ау, кажется. Қызым үйде жылап жатыр. Қойш, бір шығып өзім адам сияқты бүйтіп неғып жүре алмаймын да ше. Неғып қояды олар. Жеп қояды ғой. 1 сағат, 2 сағат болса бұл зандайды ғой. Ойбай, келіп қырылып, жойылып жатыр деп. Ақырында мынандай алдым. Жаңа ойланып тұрдым ғой, не алсам деп. 900 бір бәле теңге, үшін 1000 теңгеге жақын ғой, мына бәле. Неге? Раковина анау жуатын кометпен белезін алып қойғам, үйде бар ше. Анау неге алдым? Киімге. Ақ киімдерді балдар анандай тамақ жеп, ағызып, алдарына сөйтіп ұстайды ғой, сол кезде. Осындай мен жақсы да. Анау кондиционер и порошок қой, болды, осыларына ғана алдым. Дизи алдым біреу өзіме. Қазір үйге барып ішемін. Мына жерде отырып ішейін десем, бала шағам жылап жатыр, ертеңгі барайын дедім. Солай достар. Осындай өмір тіршілікте өтіп жатқан тіршілік. Жаңбыр жауса да, жаңбыр бауыржан жұмыстан келді, жаңбыр қойып қалды деген екен. Терезеден қарасам, тамшылап тұр екен. Зонтик ала салғам ғой. Қатты бит жауап атқан жоқ, но жүрсең су болып қаласың. Біраз жүрсең суланып қаласың. Солай. Дворға келіп отырдым, біраз отырайыншы деп. Сіздерге видео жазып тастайын деп. Солай. Балдарға анандай кітап бір нәрсе алайын десем, жоқ. Ол жерде жоқ. Кампит, тәтті алғым келмейді. Сок та бар, басқа да бар. Алып қойғанбыз, үйде печеньесі де бар. Тәтті бермей қойдық уже. Кеше біреу ондай беріпті, киндер беріпті. Балам деген көп болған ғой жемегеніне. Ана әшейін лақтырып тастайтын, нам деп жеп жатыр ғой, жалап прям. Қадырын білмей кетеді, күнде әпере берсеңші. Бір аптадай әпермебек, ой, прям жалап жатыр ғой. Қызым жемей қолына ұстап жүрді, кейін ұмытып кетіп жерге тастап кеткен екен, алдықта тық тастады бұл мүмкін. Соның түсі ғой, неғып жүрген. И анан тәтті жесе ауырады, жылайды ше, ауыртып жатыр деп. Мен өзімде құрттаған тістерім бар артымда, тәтті нәрсе жесем ауырады. Мен де өзімкін жөндетуім керек еді, тазалатып, қатты құрттамаған, түскен да құрт түскен. Соны алдын басында сөйтіп тазалап, пломба салдырып тастау керек ше. Ертең пәленбай 1000 теңгеге түсіп, неқтің бәрінен айырылып жүргенше, тісім түгел, асты да, үсті де түгел. Үсті құрттамаған, астын бәрі құрттап кеткен. В общем, мына жақта екі тісім құрттаған. Құрттағаннан да дәу тесік болып андай болмаған, қара түскен да, в общем, қара бар, кариес бар. Соны тазалатып, пломба салдыру керек. Бауыржанда да бар. Бауыржан айтады, таныс стоматологым бар, арзанға істеп берем деп айтты дейді. Оған келеді ғой, неше түрлі адам жөндеуге телефон. Арзанға істеп берем деп айтты дейді. Сол анандай. Бірінші мына қыздың тісін, сосын тағы бір тірліктерін сар, соны тындырып алайық. Айта тұрмын да, тісімен тоқтай тұр, енді сәл шыдай тұршы енді. Сонша 40-на шыдап 41-не дейін шыдашы енді. Кішкене деп, сосын не қылам депші. Өзім тісіме өзім айта тұрмын да. Назым деген бір қыз бар еді. Менің клиентім еді, шашын қысқартып, шашын боятып жүрген.
Екеуміз жақсы сөйлесіп кеткенбіз. Ол да осы районда тұратын, арт жағында тұратын. Өзі стоматолог, стоматологияда істейді. Сол жаңа бала көтерем деп емделіп жүрген кезімде бір тісімді мына жақта ақыл тіс шығып, сол не қылып ауыртқан, соны не етіп бергенше. Сол қыз айтқан, тісің енді құрттап бастап жатыр екен, көтермей тұрып, тісіңді жөндетіп алса, ертең көтергеннен кейін бәрі түсіп қалады, анау мынау деп сөйткен. Бірақ адам бала көтергеннен кейін, туған босанғаннан кейін хотя бы 40 күнге дейін күтіну керек қой, өзіне қарау керек, жылы су сондай ішіп, в общем, мұздай жемей, ыстық ішпей деген сияқты ма, білмеймін, мен солай күтіну керек қой өзінше. Пока мес ана босаған сүйектің бәрі орнына келіп, бәрі қалпына келгенше. А мен 1 жасқа дейін ба, даже 1,5 жасқа дейін ба жылы су ішіп жүрдім ғой. Сөйтіп бір қыз күліп жатыр да, болды енді іше беріңіз комнатный температурада, ештеңе қылмайды деп сөйтіп. Қатты күтіндім, мен өзімді қатты күттім. Содан кейін тістеріме ештеңе болған жоқ, бәрі жақсы, Құдайға шүкір. Солай. Сол қызды таппай қалдым. Телефоны бәрі бар тұғым, екеуміз сөйлесіп сөйтіп тұратынбыз. Содан кейін телефонын ауыстырдым ба, бір бәле қылдым. Содан кейін жаңағы номер жоқ, өшіп кетті. Таппай жатырмын. Атын Назым, фамилиясын білмеймін. Инстаграмда жаздым. В общем, айтқан, маған не қылсай, арзанға істеп берем по-свойски деп ше, потому что мен оған постоянно шаш по-свойски сондай істеп беретін ем да, арзанға. Солай. В общем, мен жұмысында, Бауыржан жұмысы да жақсы ғой. Бізге неше түрлі адамдар келеді. Мұғалім де келеді, врач та келеді. Неше түрлі адам келеді. Содан кейін адамның күні адаммен дейді ғой. Біз көмектесеміз, и олар көмектеседі, сөйтіп әйтеуір. Көп нәрсе, сондай нәрсемен шешіледі да бізде ше. Солай. Бүкіл анализімді да істеп берген қыз да солай шаш арқылы танысып ол қызбен. Мен оның шашын арзанға істеп беріп, тек ана несін алдым да, красканы ақшаларын алдым да. Істеген жұмысым 3-4 сағат істейсің ғой, ол блондинка. Жаңа красканы ақшасын ғана алатын. Ол маған бүкіл анализдерді істеп беретін. По-свойски да тоже төлейсің ғой, бірақ арзан намного дешевле қып да. Солай. Эко істейтін кезде бүкіл анализ тапсырыстыр ғой, қайта тапсырыстыр. Квот алатын кезде жүгіресіздер. 10 күндік анализдер бар, 10 күннен кейін күйіп кететін анализдер бар. Соларды да қайтадан тапсырыстыр ғой. Анализдің өзіне қырғын ақша кетіп қалады, если таныс болмаса. Государственныйға тапсыратын болсаңыздар, тоже жүгіресіздер, тоже ақша қыстырасыздар, тоже жаңағыдай уақыты ол бірден тез дайындап бермейді да, ол жерде күтесің, сол уақыт жағынан тура сай келмей қалады, сондықтан частныйларға баруға тура келетін болады да, ақшалай. Солай достар. Үйге барайын, бала шағамды жылатпайын. Видео анандай мукбанг түсірсем ба деп жүргенем, тамақ жеп не қылатыншы, жайлап жылжи берейінші. Сондай түсіргім келеді да, бір жағынан. Ол мүмкін дұрыс емес па деп қоям, бір жағынан. Білмеймін, мен неше түрлі ой келеді, бірақ сондай контент түсіргім келіп жүр да. Просмотр жақсы, тоже мукбанг деші. На суши, Go Sushi'дан суши мен не алып, пицца алып. Мукбанг түсірсем ба деп қоям, или өзім тамақ істеп мукбанг түсірсем ба деп қоям әйтеуір. Басыма киіп алайын. Аяғымнан кішкене су өтті. Қатты емес. Үстіге жүгіріп барайық. Мына біздің дом емес қой, бұл мына домның несі да. Біздіңкі мынау қасында тұрған, қатарда. Осының қасында тұрған. Жақын. Бірақ сумкам зілдей. Сол үшін ғой. Солай достарым, құрметті оқырмандарым, сүйікті оқырмандарым. Күнде адам жазылып жатыр әйтеуір. 3350 болыпты последний көрген кезімде. Нормально. 5000-ға тек жете алмай кеттім, жетіп алсақ жақсы болар еді. 5000-ға. Сол. Үйге кірейін. Жақсы сау болыңыздар, аман болыңыздар. Комментарий жазып тұрыңыздар, лайк қойып тұрыңыздар.
әңгімемен өздеріңіздің нелеріңізбен бөлісіп тұрыңыздар. Пока-пока. Зірек, мамасына. Зірек. Пакет тақтырады бұлар.